Құрметті отандастар, бүгін мен кәсіпкерлік қызметтер етуді жетілдіруге бағытталған заңға қол қоямын. Осындай ашық түрде қол қоюдың себебі бұл құжат өте маңызды деп есептеймін. Әсіресе кәсіпкерлерге, халыққа кеңінен түсіндіруіміз керек, кәсіпкерлер заңның мән мағынасын білу керек. Шағын және орта бизнесті дамыту елімізде өркендеудің маңызды талаптарының бірі. Сондықтан мен тәуелсіздіктің бірінші күнінен бастап бұл мәселені қолға алып, ылғи реттеп келемін. Кәсіпкерлікпен айналысуға қолайлы жағдай жасау үшін жүйелі жұмыс жүргізіп келгенімізді білесіздер. Бизнес пен билік арасында серіктестік қатынастар орнату маңызды міндет болып саналады. Сол арқылы кәсіпкер қауымының мемлекетке деген сенімі арта түсетін болады. Сондықтан Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне кәсіпкерлік қызметтер реттеуді жетілдіру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңды парламент қабылдады. Енді мен бүгін соған қол қоямын. Бұл бизнесті дамыту, жағдай жасау жолында жасалған тағы бір үлкен қадам болып саналады. Бұл құжат бизнес саласын түбегейлі жақсарту керек. Менің тапсырмамды орындау мақсатымен қабылданып отыр. Заң мемлекеттік органдардың қадағалау функциясын қысқарту арқылы бизнес өкілдерінің еркін жұмыс істеуіне жол ашады. Біз алдағы уақытта кәсіпкерлікті өркендету үшін қолайлы жағдай қалыптастыра береміз ары қарай. Бизнес қоғамдастығы елімізді өркендетуге халықтың әл-ауқатын арттыруға белсенді атсалысады деп сенемін. Жақында қабылданған 5 әлеуметтік бағдарлама менің жариялаған оны орындау мәселесі жөнінде бизнеске тағы да үлкен жол ашылайын деп отырмын. Соның алдында заңнамаларға өзгерістер енгізіп, толықтырулар енгізіп, тағы да жақсы жағдай жасағалы отырмыз. Уважаемые соотечественники, за годы независимости мы работали над тем, чтобы создать прочные институциональные основы рыночной экономики, куда мы сейчас перешли. Частное предпринимательство стали ключевыми факторами экономического развития, роста, благосостояния страны. Ярким символом успешности и эффективности наших реформ, как видите, является Астана, где наш бизнес очень хорошо поработал. 20-летний юбилей столицы отмечает весь Казахстан. Это наш большой общий успех. Новым шагом системной поддержки бизнеса станет подписываемый мной сегодня закон. Парламент его принял, он называется «О внесении изменений, дополнений в некоторые законодательные акты Республики Казахстан по вопросам совершенствования регулирования предпринимательской деятельности». Он такой длинный, но он имеет очень большую значимость и суть. Главная цель вносимых изменений – это либерализация дальнейшее законодательства в сфере регулирования бизнеса. Законом предусматривается сокращение государственных контрольных функций в целом на 30%. Важная роль отводится Институту профилактического контроля, который будет предупреждать правонарушения. Упорядочиваются услуги естественных монополий, квазигосударственного сектора. Предусматриваются меры по фронтальному снижению издержек бизнеса. Исключаются нормы, препятствующие конкурентоспособности. Всего законом вносится порядка 1000 поправок, 14 кодексов и 109 законов. Вот такая огромная работа проделана по работе над проектом этого закона. Логика всех этих преобразований полностью соответствует главному нашему стратегическому курсу – создать максимально благоприятные условия для развития и малого, и среднего бизнеса. Сегодня крайне важно открыть все возможные шлюзы для усиления деловой активности и вовлечения в предпринимательство широкого круга людей. Такими масштабными мерами мы тоже формируем условия для укрепления глобальной конкурентоспособности отечественного бизнеса. Основу сильного государства составляет динамично развивающаяся экономика и мощный предпринимательский класс, главная созидательная сила общества, об этом я говорю постоянно. Только эффективное партнерство между государством и бизнесом откроет перед Казахстаном реальную перспективу вхождения
число 30 самых развитых стран мира. Это наша цель. Уверен, принятие закона станет новым серьезным стимулом для усиления предпринимательской деятельности в стране на благо процветания всего нашего народа. И хорошо, что он принимается в момент, когда мы осуществляем 5 социальных инициатив, о чем я говорил. Сейчас разворачивается строительство ипотечного жилья для малообеспеченных, начнутся строительство общежития для студентов, обеспечивается увеличение микрокредитов и так далее. Все это огромная возможность для бизнеса, в том числе и приватизация объектов, разгосударствления. Поэтому я еще раз призываю всех казахстанцев заняться делом. Сегодня кто работает, он сможет и получить ипотечное жилье, и обучиться в университетах, и увеличивать благополучие своих семей, своей жизни. В условиях Казахстана кто работает, тот не может плохо жить. Во-первых, безработицы не может быть, потому что у нас не хватает. Вопрос не в том, что работу дать. Вопрос сегодня профессии. Сегодня все ищут профессионалов, умеющих свою работу. Плюс то, что мы второй год уже осуществляем программу «Первую профессию для всех молодых людей», этим надо пользоваться. То есть сегодня нужен человек, который имеет профессию, умеет работать, а не вообще пристроиться и считать, что он имеет работу. Поэтому я прошу всех присутствующих здесь руководства правительства, моих помощников и Атамекен взяться за это дело, разъяснить, особенно с бизнес-сообществом во всех областях, и пользоваться своими правами на благо собственного бизнеса и на благо нашей страны. Желаю успеха. Подписываю документ. Закон очень важный.